Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ортаның абиотикалық факторлары. Тірі организмдерге тікелей немесе жанама әсер ететін өлі табиғат құрам бөліктері мен құбылыстарын абиотикалық факторлар деп атайды. Абиотикалық факторларға климат, температура, жарық, ылғал, топырақ, жер бедері және атмосфера газдары жатады. Температура маңызды абиотикалық факторлардың бірі болып табылады. Температураның өзгеруі организмде болып жатқан химиялық процестердің жылдамдығына әсер етеді. Дене температурасының сипатына қарай барлық организмдерді екіге топтайды: пойкилотермді және гомоэтермді. Пойкилотермді организмдерге барлық омыртқасыздар, омыртқалылардан балықтар, қосмекенділер және бауырымен жорғалаушылар жатады. Гомоэтермді организмдерге құстар мен сүтқоректілер жатады. Бұл организмдер қоршаған орта температурасына тәуелсіз өз дене температурасын реттеп отырады. Температураның төменгі және жоғарғы шеткі мәндері организм үшін қауіпті болуы мүмкін. Өсімдіктер төменгі температураға төзімділігіне байланысты жылу сүйгіштер және суық сүйгіштер болып бөлінеді. Жылу сүйгіш өсімдіктерге жүзім, шабдалы, өрік, алмұрт және тағы басқалары жатады. Ал суық сүйгіш өсімдіктерге мүк, қына, қарағай, шырша, самырсын басқалары жатады. Ортаның температура өзгерісін түрлі организмдер түрліше қабылдайды. Мысалы, өсімдіктер күзге қарай өсімдік жасушасындағы цитоплазма суынан арылып, қоюланып, оның органоидтары төменгі температураға бейімделіп, төзімді күйге көшеді. Қыс кезінде өсімдіктер тыныштық күйге көшеді. Олар өздерінің ірі жапырақтарын, өркендерін тастап, бойындағы шырынды заттары қоюланып, қысқа төзімді формаға айналады. Ал жануарлар қолайсыз температура жағдайында қысқы ұйқыға немесе анабиозға кетеді. Жыл құстары және кейбір сүтқоректілер жылы аймақтарға орын ауыстырады. Аңдар, құстар, итбалықтар, шошқалар тәрізді жануарлар тері жабындыларындағы жүн және май қабатын қалыңдатады. Суыр, борсық, аю, тышқан тәрізді жануарлар уақытша ұйқыға кетеді немесе тыныштық күйге көшеді. Жануарлар қолайсыз температура жағдайында тыныштық күйге көшкен кезде оларда зат алмасу және энергия алмасу процестері баяулайды. Келесі тірі организмдер үшін маңызды абиотикалық факторлардың бірі жарық. Жарыққа байланысты өсімдіктерді бірнеше тобын ажыратады. Жарық сүйгіштер тікелей жарық түсетін ашық кеңістікте өсетін өсімдіктер. Оларға дала, шөл, шөлейт, орманның жоғарғы жік қабаттарында өсетін өсімдіктер жатады. Көлеңке сүйгіштер тікелей жарық түсетін жағдайда өсе алмайтын өсімдіктер. Оларға інжугүл, қырықжапырақ және тағы басқа өсімдіктер жатады. Көлеңкеге төзімді өсімдіктер көлеңкелі жерде өсе алатын емен, шырша, қызылқайың тәрізді өсімдіктер жатады. Күн жарығы өсімдіктер үшін энергия көзі болып табылады. Себебі олардың тіршілік әрекеті процестерін реттейді. Бұл процесс фотопериодизм деп аталады. Жарықтың қатысуымен жүретін фотосинтез процесін есімізге түсірейік. Жасыл өсімдіктер күн сәулесінің энергиясын және су тамшыларын және атмосферадан көмірқышқыл газын сіңіре отырып, өздеріне қажетті органикалық заттарды синтездейді. Процесс соңында оттегі қоршаған ортаға бөлініп шығады. Бұл фотосинтез процесі өсімдіктер тіршілігі үшін маңызы зор және күн сәулесінің, жарықтың, жылудың қатысуымен жүреді.
Күн жарығының жануарлар тіршілік әрекетінде де рөлі зор. Күн энергиясын жануарлар тікелей сіңіре алмайды. Дегенмен, жарық олардың тіршілік әрекетінің көзі болып табылады. Тәуліктік фотопериодизм жануарлардың экологиялық орын бойынша таралуын анықтайды. Тіршілігі күндіз және түнде белсенді жануарлар бар. Бұл олардың қорек көзі үшін бәсекелестік туғызбауына себеп болады. Күн жарығы жануарларға қоршаған ортада жеңіл бағдар алуға мүмкіндік береді. Және маусымдық фотопериодизм физиологиялық процестерге әсер етеді. Мысалы, күзге қарай организмде қор заттарының жинақталуы, жабын сипатының өзгеруі, тағы да басқа. Ылғалдылық экологиялық фактор ретінде тірі организмдердің тіршілігіне әсер етеді. Ылғал көбінесе климатқа, құрлықтың температуралық белдеулеріне, табиғат белдемдеріне байланысты болады. Ылғалға қатысты жер шарының географиялық тұрғыда зоналылық заңдылығы әрекет етеді. Осыған орай жер шарында тундра, орманды тундра, тайга, орманды дала, тропик, экватор тәрізді табиғат зоналары кездеседі. Ылғалдың әсеріне байланысты өсімдіктердің экологиялық топтары былай жіктеледі. Ксерофиттер ылғал тапшы аймақтарда өсетін өсімдіктер. Оларға сексеуіл, жусан, қылша, теріскен, селеу, күйреуік жатады. Суккуленттер ксерофиттердің типі. Олардың жапырақтары, сабақтары жұмырланып тікенектерге айналған. Оларға алоэ, агава, кактусты жатқызуға болады. Келесі гигрофиттер ылғалы мол жерде өсетін өсімдіктер. Оларға тропиктік ылғалды ормандарда өсетін өсімдіктер жатады. Мезофиттер ксерофиттер мен гигрофиттердің арасындағы аралылық топ. Ылғалы жеткілікті топырақта өседі. Бейде, атқонақ, інжігүл, саумалдық сынды өсімдіктерді жатқызуға болады. Гидрофиттер төменгі бөлігі суда болатын немесе грунтқа бекініп өсетін өсімдіктер. Оларға эладея, балдыр тәрізді су өсімдіктер жатады. Ылғалдың да жануарлар тіршілігінде маңызы зор. Оларды құрлық, су жануарлары және қосмекенділер деп бөлуге болады. Құрлық жануарлары өз кезегінде орман, тоғай, дала, шөл жануарлары болып бөлінеді. Су жануарлары балық, судағы сүтқоректілер, буын аяқтылар, губкалар және бұлқылдақ денелілер жатады. Құрлық жануарларына сүтқоректілер, құстар, бауыр мен жолғылаушылар және жәндіктер жатады. Қосмекенділерге көлбақалары, тритондар, саламандралар жатады. Температура, ылғал, жарық секілді абиотикалық факторлар тірі ағзалардың тіршілігіне үнемі әсер етіп отырады. Осыған сәйкес өсімдіктер мен жануарлар үнемі қоршаған ортаның өзгерістеріне бейімделеді. Осымен сабақ аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.